Ресей жинақ банкі акционерлік қоғамы Еншілес банкының Петропавл қаласындағы филиалы кезекті акциясын жариялады. Аталған шара 90 айынан бастау алды. Оның боларын естіген 20 шақты солтүстік қазақстандық бүгінде қаржы институтынан шот ашып, депозиттеріне ақша салды. Осы жолы акцияға қатысушылар тоңазытқыш, кір жуатын машина немесе теледидар ұтып ала алады. Айта кетейік, сыйлықтар тек біздің өңірде ғана ойнатылып жатыр. Сондықтан жүлдегер атанатындардың саны да көбірек болады. Жаңа жыл қарсаңындағы шарада барлығы 30 дана тұрмыстық техника ұтысқа тігіледі. Оның ішіндегі бағаласы тоңазытқыш, кір жуатын машина және екі теледидар. Сыйлықтар талон бойынша ойнатылады. Барабанды айналдырғанда кімнің аты жөні шықса, сол бағалы сыйлықтардың иегері атанбақ. Бұл осымен Петропавл қаласындағы Ресей жинақ банкінің жергілікті филиалында өткізіліп жатқан үшінші акция. Алтын ғыларына қатысқан 100-ден астам солтүстік қазақстандық қаржы институтының сыйлықтарына ие болған. Акция қатысушысы атану үшін біздің банктен шот ашып, депозитке кем дегенде 150 мың теңге салу қажет. Одан кейін біз клиенттерге виза төлем карточкасын береміз. Сбербанктен сыйлық шарасы 90-ның бірінен бастау алды. Содан бері 18 солтүстік қазақстандық депозит ашып, акция қатысушысы атанып отыр. Банк филиалы облыс орталығында орналасқанымен оған барлық аудан ауыл тұрғындары қатысады. Жалпы ағымдағы жылдың 10 айында депозиттердегі салымшылардың қаражаты 4 миллиард 857 миллион теңгені құрады. Бұл түсім өткен жылмен салыстырғанда 20% жоғары. Депозитті ашу үшін клиенттің қолында төлқұжаты болса болғаны. Бұл үрдіс көп уақыт алмайды, небары 10-15 минут кетеді. Солтүстік қазақстандықтар акцияға қатысу үшін депозитке қаражатты кем дегенде 12 айға салып, шоттан ақша шешпеу қажет. Акцияның өту мерзімі шектеулі, сондықтан депозитті қаңтардың 15-ні дейін ашып үлгеру шарт. Ал ұтыс ойындары солайдың 24-і ойнатылады. Депозиттерді Ресей жинақ банкінің жергілікті филиалы мен бөлімшесінде ашуға болады. Олар Амангелді көшесі 151А және Сәтбаев көшесі 38 мекен жайында орналасқан. Берік Қасен, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.